Мемлекеттік рәміздер күнінде Семейдегі орталық алаңда алғаш рет әскери оркестрлер концерті өтті. Оған шығыс өңірлік қолбасшылығы мен ұлттық ұланның өнер ұжымдары қатысты. Шараға екі ай дайындалған әскерилер классикалық музыкамен қатар қазақтың дәстүрлі әндері мен заманауи ырғақты әуендер ойнап көпшілікті тәнті етті. Өңірлік қолбасшылық осындай өнер мерекесі енді игі дәстүрге айналып алдағы жылы Өскеменде өтетінін жеткізді. Біздің мақсатымыз осы жастардың өзінің рухын, әскери рухын көтеру үшін, әскери өмірге тәрбиелеу үшін осындай шаралар ұйымдастырылып тұрады. Семей қаласының халқына арнап отырмыз. Енді болашақта да осы жалғасын табады деп ойлаймын осындай байқаулар.